аутист балалар көбіне адамның бетіне қарай алмайды. Ортаға қосылмайды, балалармен бірге ойнамайды, өзінің әлемінде болады. Мұндай балалармен жұмыс жасау қиын ғой енді. Біз сияқты ата-ана ғана түсінеді негізі. Бұл балалардың да диагноздары бір-біріне ұқсамайды. Біздерге қиын болды енді шынына керек, неге біздің бала, не үшін, біз неге, қандай кінә бар бізде деген сияқты түрлі-түрлі. Бірақ содан кейін енді өзімізді жинап, біз емдомымызды бастап кеттік. Ең алдымен бала бірінші неде келсе, оған бірінші тексеріп аламыз диагноз қою арқылы. Мысалы, түстерді ажырата ала ма, сандарды біле ме, звук шығара ала ма. Мысалы, бала, аутист балалар көбіне адамның бетіне қарай алмайды. Сондықтан бірінші біз звук шығарды. Мысалы, бірдеңе тарсылдап көрсетеміз, атын-атып шақырамыз. Сол кезде бала қарай алатын болса, ол аутистің мысалы орташа деңгейі. Сонымен бірінші диагностикалық талдау жасап аламыз. Содан соң балаларға қай жағында көбірек минус бар, солмен жұмыс жасаймыз. Мысалы, түстерді ажырамаса, түстерді ажыратып үйретіп, звук шықпаса, бірге звук шығартып, сандарды білмесе, сандарды үйретіп, сондай жұмыстар жасатамыз. Көп қайда? Сары! Енді аналарға айтатын, біріншіден өздеріңіздің балаларыңыз қандай, сондай қылып қабылдаңыз. Себебі оны өзгерте алмайсыз сіз. Құдайдың бергені, соған шүкіршілік етіп, сол баламен жұмыс жасаңыз. Егер сіз қабылдасаңыз, сізге өзіңізге жеңіл болады. Және сіз қандай настройда, қандай көңіл күйде жүрсеңіз, балаңыз да сондай көңіл күйде болады. Бұдан, себебі біз ата-аналармен де психологиялық тұрғыдан жұмыс жасаймыз ғой. Көп ата-аналар өмірден түңіліп кетеді, көп ата-аналар шыдамайды. Сондықтан ата-аналарға айтатынымыз, өз өзіңізді тастамаңыз. Сіз жақсы болсаңыз, сіз мықты болсаңыз, сіздің балаңыз да жақсы болады. Шығыңыз, қыдырыңыз, жан жақтан қалмаңыз дейміз, шақырған жерге барыңыз, өзіңізді дамытыңыз, түрлі тренингтардан өтіңіз, мысалы, фитнесқа барыңыз, немесе үйірмелерге барыңыз, қолыңыздан тыс уақытта деп ата-аналарға сондай жақсы кеңес береміз. Бірінші сенім керек, шаршамау керек, бізге көп күш керек. Шыны керек, болады кейде, болмай жатады, үйлеспей жатады, қолыңды бір сілкіп тастағында келеді, бірақ ондай мүмкіндік жоқ бізге. Мына аутизм дегеніміз бұл ауру емес қой. Ауру емес бұл дейтін адамның бір ауытқуы. Ол, мысалы, біз бір дәр, ауырсақ бір жерімізге дәр ішемізде жазылып кетеміз қой. Ал бұл емделмейді. Ол бір өмір қалат деп айтуға болады, бірақ мысалы 100% емес те, хотя бы 80% қоғамға бейімделеді. Бір адам, бұл адамдарды қоғамға бейімдеу ол адамның ата-ананың өзіне байланысты. Егер ертерек диагностика жасап, ертерек кіріссек, ол жақсы результат, жақсы нәтижелерге ие боламыз.